İt mısığın Türkiye'den ötkizbegender jazalanadı. Endi 3 aptadan son üy janvarlarına jappay çipti sırğa tağıp, tañba salınu bastaladı. Veterinarlık esepke it mısığın engizbegender ayıppul arkalaydı, deydi mamandar. 4 ayaqtılarda Türkiye'den kaşkandarda anıqtauğa tärtip saqçıları da tartılmaqşı. 1-ci Qırkıyıktan bastap üy janvarları tügeldi tirkelüü tiyis. Tek kolda asırap oturgan tasbaqa men çıkandar esepke alınbayt. Bastısı it mısıktın kangı emes, iyesi barın, kanday mekin jayda turatın bilüümiz kerek dep otur veterinarlar. Akbarat sırğa nemese tañbadağı çipke jazılat. Al it mısığın tirkeuge koymasa iyesi ayıppul arkalayt. Onun kını 35 000 tengedey. Eger tirkelmegen janvarlar bolatın bolsa, onu sözlerin tirkeuge usınıs engizilet. Eger olar жаңағы қасақаны әдейі түрде тіркемейтін болса, да әрине онда материалдар құзырлы органдарға жіберілетін болады. Инфекциялық аурулардың барлығын таралуын бірден бір себеп тарататын осы ит пен мысық қой. Сонымен қатар мына ит пен мысықтар тіркеудің бірден бір мақсаты бұның қоғамға, мына жаңа адам өміріне қауіп төндірулердің алдын алу мақсатында істеліп жатқан нәрселер ғой. Ит мысықтың тіркеуіне қатысты пікір сан түрлі. Көбі қараусыз жануарларды есепке алу жөнінде отыр. Қарсылар да бар. Өйткені чиптеуге кететін ақша иесінің қалтасынан шығады. Мысалы, тек төбет қана сұрайтын жекпе-жек тәлімбағында 15 ит бар. Оларды тіркетуге 200 мыңдай теңге керек. Бұл енді жаңағы далада жүрген бос иттер, бродячий иттер дейді, оларға енді мақсат керек деп ойлаймын, потому что олар жаңа адамдарға да зияны бар, тәрбиесіз ешқандай бос жүреді. Біз де айтақ, мына төбет сүйір қауымдарда, Қазақстан бойынша, Ақтөбе бойынша питомниктер көп. Олар енді қадағаланып, бүкіл прививкалар істелініп, витаминдер беріледі, қаралады. Постоянно қарамағанда адаммен даже неге шықсақ, прогулка шыққанда да поводогымен под присмотром деген сияқты. Оларға қажет жоқ деп ойлаймын. Былтырдан бері көшедегі қаңғы иттер жаппай чиптелініпті. Ауланған кезде сырға тағылып, тіркеуге алынған. Ол үшін қаржы мемлекеттен бөлінді. Ал енді қолдағы бір ит немесе мысықты тіркеп чиптеуге қанша ақша кететіні нақты әзір белгісіз. Бірақ жекеменшік ветеринарлық бекеттегілер кем дегенде 10 мыңға шығады деп отыр. Жаңалық Ақаш, Данияр Мейрамбекұлы, КТК, Ақтөбеден.